Нанотехнология кристи пәні бойынша 7-ші дәріс. Дәрісінің тақырыбы нанокластерлер, кванттық нүктелер. Дәріс жоспарында қарастырылатын 3 сұрақ. Біріншісі, нанокластерлер және олардың қасиеттерінің өзгешілігі. Екінші сұрақ, кластерлерді алу әдістері. Үшінші сұрақ, ғажайып сандар. Жүз мыңға дейін атомдар немесе молекулалардан құрылған нано-объектілер кластерлер деп аталады. Кластерлердің нано-өлшемді үш бағытта болады. Макроскопиялық үлгілерде қатты денелер мен сұйықтардың физикалық қасиеттері көлемнен тәуелсіз. Мысалы, құрылысы, балқу және булану температурасы, меншікті электр кедергісі және басқалар. Немесе оған пропорционал болады. Мысалы, жылу сыйымдылығы. Бірақ та бұл қасиеттер атомдар мен молекулалардың санын үлкен жағдайында болады. Бөлек алынған бөлшектердің қасиеттері жай қосылмайды. Олардың коллективті әрекеттесуі маңызды болады. Атомдар саны аз болғанда олардың қасиеттері басқаша қосылады. Мысалы, массивті қатты денеге қарағанда кластер әлдеқайда төмен температурада ериді және балқу нүктесі қатаю нүктесіне сәйкестенбейді. Кейбір жағдайларда кластерлер теріс мәнді жылу сыйымдылыққа ие болады. Жылудың белгілі бір мөлшерін бергенде құрылымның өзгеруі нәтижесінде олардың температурасы төмендейді. Металдың кластерлері өлшемдеріне қарағанда диэлектриктер, жартылай өткізгіштер бола алады. Кластерлердің физикалық және химиялық қасиеттерінің ерекшеліктері негізінен беттік атомдар рөлінің өсуіне байланысты. Шағын кластерлер үшін барлық атомдар беттік болады. Сол себептен олардың химиялық белсенділігі жоғары болады. Соған қоса металл ұнтағы мен металл нанокластерлерінің бір реагентпен химиялық әрекеттесуі әртүрлі нәтижеге әкелуі мүмкін. Кластерлер қатты денелердегі атомдардың коллективті әрекеттесулеріне байланысты бір жалпы ерекшелікке ие. Сәйкестенетін физикалық қасиеттері, мысалы, магниттелуінің сипаты немесе жылу өткізгіштігі, атомдардың магниттік моменттерімен, атомдардың коллективті тербестерімен сипатталынады. Сол кезде макроскопиялық денелердің өлшемдері осы тербестердің толқын ұзықтарынан анағұрлым үлкен болады. Сондықтан осы денелердің физикалық қасиеттері олардың өлшемдерінен тәуелсіз. Кластерлерде өлшемдері кейбір физикалық сипаттамаларын анықтайтын толқын ұзындықтардан төмен болады, және бұл сипаттамалар макроскопиялық денеге қарағанда өзгеше болады. Кластерлерді зерттегенде макроскопиялық денелердің қасиеттерін макроскопиялық үлгілердің сипаттамаларына ие болу үшін ансамбльдегі бөлшектердің саны қандай болу керек екенін түсінуге болады. Кластерлердің физикалық қасиеттері оның атомдар санына тәуелді. Сондықтан кейбір зерттеушілер бұл санды Менделеев кестесінің үшінші координатысы деп атайды. Атомдар саны әрі қарай артқанда кластерлердің физикалық және химиялық қасиеттерін өзгермесе, сол атомдар саны кластер өлшемдерінің жоғарғы шегі болып табылады. Кластерлерді нанокристалл деп қарастыруға болады. Қағидада ол бірнеше мыңдық атомдардан құрылады. Нанокластерлердің шағын өлшемдері әлсіз әрекет кезінде олардың физикалық қасиеттерін басқаруға мүмкіндік береді. Мысалы, молекулалық тотық металдың кластерлерінің өлшемдері адам шашының қалыңдығынан 10 мың есе жұқа болады. Және ол молекулалық жадының негізі болуы мүмкін. Бұл бөлшекке бір электронның қосылуы оның физикалық қасиеттерін, электр өткізгішті, электр сыйымдылығы өзгертеді. Нанокластерлердің қолдануы олардың белсенді жылу қозғалысы кедергі болады. Шағын өлшемдері олардың құрылымын қайта құрылуына мүмкіндік береді. Суретте өткізілген эксперименттің компьютерлік моделінде цезий 4 атомы мен йодтың 4 атомының құрылған молекуланы орналастыруы көрсетілген. Кластер куб, сақина, баспалдақ тәрізді және аралық пішіндерге ие болады. Суретте көрсетілгендей.
кластерлерді алу әдісіне қарағанда олар газдық және қатты денелік кластерлерге бөлінеді. Біріншілері, яғни газдық. Біріншілері әдеттегі жағдайда газ болып табылатын заттың бөлшектерінен құрылады. Газ кластерлерін алу үшін газды жоғары қысымда шұғыл суыту керек. Қатты дене кластерлерді алу үшін қатты дененің беттігін лазер сәулесімен немесе жоғары кинетикалық энергияға зарядталған бөлшектер, электрондар, иондар шоғымен сәулелендіру керек. Кластерлер ағынында бөлшектердің белгі саны бар кластерлер жиі кездеседі. Яғни олардың тұрақтылығы жоғары. Мұндай сандар сиқырлы сандар деп аталады. Олардың жиынтығы бөлшектердің кластер қалай құрылғанын түсіндіреді. Суретте криптон газдық кластерлерінің өлшем бойынша үлестіруі көрсетілген. Бұл жағдайда сиқырлы сандар 13, 69, 87, 104 жақ тағы басқалар. Тұрақты кластерлер құрылымының үлгісі ретінде бірде сфералардан бір-біріне тиіп тұрғанда тығыз орналасуын алуға болады. Бірінші сиқырлы санға 13 деген санға сондай радиусты 12 сферамен қоршаланған ішкі сфера сәйкестенеді. 1694 жылы Исаак Ньютон және Оксфорд математигі Дэвид Грегори осы сан шамасы туралы таласқан. Тек қана 180 жылдан кейін Эрнст Рейнгольд Эдуард Хоппе сан 12-ге тең екенін нақты түрде дәлелдеді. Егер одан кейінгі бөлшектер қабықшалары толтырылатын болса, бөлшектер саны 55, 147, 309, 567-ге тең болады. N-ші қабықшада NN бөлшектер саны келесі формуламен анықталады. NN тең болады 10 көбейтілген N квадрат қосу 2. Сонымен бір атомның бірінші қабықшасына 12 атом орналасады және сиқырлы сан N1 13-ке тең. Екінші қабықшасында 42 атом бар. Сиқырлы сан алдыңғы бірінші қабықшаны есептегенде N2 55-ке тең болады. Сол кезде кластер құрылымы ең жоғары тұрақтылыққа ие болады. Ал кластерде икосайдер құрылымы болады. Икосайдер құрылымы. Яғни ашық күрінде мына жерде тығыз орналасқанда. Кейбір жағдайларда кластерлер додекаэдр құрылымы болады, құрайды. Сол кезде сиқырлы сандар мынадай болады. 7, 29, 66, 118, тағы басқалар. Көміртек үшін сиқырлы сандардың зерттеуі фуллерендер мен көміртек нанотүршіктерінің ашылуына келді. Қатты денелік кластерлердің сиқырлы сандарының зерттеулері заттың магниттік қасиеттерінің табиғатын түсінуге мүмкіндік береді. Соңғы жылдары көп атомдық молекулалардан құрылған күрделі құрамы бар нанокластерлер алынды. Кластерлер микроэлектроникада кеңінен қолданылады. Кванттық нүктелер кластерлердің түрі болып табылады. Суретке қараңыз. Атомды күштік микроскоппен алынған кванттық нүктесінің кескіні, мына жерде көріп отырғандай, масштабы 10 нанометр. Яғни әрқайсысы бөлек-бөлек бұл атомдар. Және де мына екіншісі мына суретте фотоэлектрон микроскопында алынған галлий арсений матрицасында индий арсений кванттық нүктелерінің кескіні. Яғни ол жоғарыдан кескінмен түсірілген. Кванттық нүктелер жартылай өткізгіштің құрамы мен құрылысы бойынша ұқсас басқа жартылай өткізгіш беттігінде шағын аралдары болып табылады және электрондар үшін үш өлшемді кванттық шұңқырларының міндетін атқарады. Мысалы, галлий арсений беттігінде индий арсенийдің кванттық нүктелері өсіріледі. Жартылай өткізгіш кванттық нүктелеріндегі нанометрдің бірнеше ондықтарының өлшемі бар. Кванттық нүктедегі электрон энергетикалық спектрінде дискреттік болғандықтан кванттық нүктелер жасанды атомдар деп аталады. Суретте түсініктеме көрсетілген. Кванттық нүктелер негізінде жоғары пайдалы әсер коэффициенті бар жарықтың миниатюрлық көздері жасалынады. Кванттық нүктелер лазер қоздырылған ультракүлгін сәулені жұтады және оның көрінетін диапазонда жоғары пайдалы әсер коэффициентімен 55% қайта шығарады. Келесі шешуге қойылатын мәселе лазерлі көріктеу көзінің орнына әдеттегі тоқ көзін орналастыру.
кванттық нүктелердің өлшемдері мен құрамын түрлендіріп, сөйленердің әр түсті жарық диодтарын алуға болады. Микрометр өлшемдері бар жартылай өткізгіштік қондырыларда 100 мыңдық электрондарының құрылатын ағынға сәйкестенетін ток реттелінеді, қосылады немесе сөндіріледі. Кванттық нүктелер көмегімен бөлек электрондардың қозғалысын басқаруға болады. Сонда жартылай өткізгіштердің өлшемдерін азайтуға, миниатюрлеуге және энергияны тұтынуды төмендетуге мүмкіндік болады. Криптографияның дамуына мүмкіншіліктер ашылды. Баяу балқитын металдардың вольфрам, молибден кластерлі негізінде атомдық газ-разрядты көздерінің қарқындылығынан анағұрлым үлкен қарқындылығы бар газ-разрядтық жарық көздері жасалады. Ақпараттық технологиялардың дамуына үлес қосқан үшін академик Жарас Иван Шалферов, Кремер мен Кибумен бірге 2000 жылы Нобель сыйлығы тапсырылған. Алферовтың лабораториясында гетероқұрылымдар технологиясы, сонымен бірге кванттық нүктелер технологиясы жетілдірілген. Кванттық нүктелерді жасау мәселесін шешу үшін кезінде Алферов лабораториясының қызметкерлері өздік ұйымдасу процестерін қолдануының қажеттілігі туралы қорытындыға келді. Ақаусыз кванттық нүктелер өсіру процестерінде осы процесінің дұшпаны әртүрлі атом арал қашықтықтар бар қос жартылай өткізгішке бір-біріне үлестіру кезінде пайда болатын ақаулар қолданылды. Леденцов Ресей ғылым академиясының физика-техника институтында жасаған баяндамасына былай деген: табиғатпен күресу емес, оны зерттеу, оған бағыну керек екендігін айқын болды. Табиғат нано-құрылымдарды жасағысы келеді, бірақ та нано-объектілердің өлшемдері тығыздығы мен өзара орналасуын өзі анықтайды. Осылай жартылай өткізгіштік кристалдардың өсу теориясы өздігінен ұйымдасатын нано-құрылымдарына ауысу мазмұндалды. Бұрын жартылай өткізгішке басқа материалдан жасалынған қабатты енгізіп, материалдар арасындағы шекара бір мезетте айқын және ақаусыз болатын мүмкін емес деген ой қалыптасқан. Алферов қызметкерлерімен бірге гетероқұрылымдардың жасауын жүзеге асырды. Мысалы, кванттық нүктелер алу кезінде галлий арсений беттігінде индий арсениум қабаттары өсіріледі. Осы қабаттардың кристалдық торында атомдар арасында қашықтық галлий арсениум қарағанда өзгешеленеді. Сондықтан тұндырылған индий арсениум бірінші қабатында серпінді кернеулер пайда болады. Ал белгілі қалындығына жеткенде индий арсений кристалы тұрақсыз болады және көптеген өлшемдер шамамен бірдей аралдарға ыдырайды. Осылай кванттық нүктелердің жиынтығы пайда болады. Сонымен өздігінен ұйымдасу процестері нанотехнологияда маңызды рөлін атқарады. Өлшемдес нанокристалл кластерлерді алып, қатты ортан матрицаны толтыру немесе макроскопиялық беттікті қабаттау маңызды технологиялық мәселе болып табылады. Бұл басқа магнитті қасиеттері бар ортаға енгізілген магнитті нанобөлшектерге, полимер төсеніштегі сәуле шығаратын күміс нанобөлшектеріне және жартылай өткізгіш кванттық нүктелеріне тиісті. Барлық жағдайларда жаппай көпшілікті өндірістік құрылуының атомдық дәлдігімен сыйыстыру керек. Нанотехнологияның міндеті қажетті өнімі өздік ұйымдасумен жасалынатын процесті жетілдіру. Кластерге басқа элементтерінің атомдарын енгізіп, оның физикалық және химия қасиеттерін өзгертуге болады. Суретте вольфрам атомын қоршаған 12 атом кремний атомдарын құрылған кластер көрсетілген. Мұндай кластерлердің эффектив катализаторды және кванттық компьютерлерді жасауға қолдануларының перспективалары мол. Кластерлерді бір-біріне немесе олар орналасатын ортамен әрекеттесу қасиеттері өзгертуге болады. Нанокомпозиттерде нанокластерлер полимер материалы негізінде жасалынатын ортаның матрицаның толтырғышы ретінде қолданылады. Толтырғыш нанобөлшектерінің бір-бірімен және матрицамен әрекеттесуі композиттің механикалық, электрлік, жылылық және басқа да қасиеттерін анықтайды. Катализде нано-құрылымдар баяғыдан бері қолданылады.
жағдайлардың көбісіне металл кластерлі тасушы төсенішке тотықтық және көміртегілік материалдары орналастырылады. Осындай катализаторлар көмірсутекті шикі заттың ірі тоннаждық өндірісте, органикалық синтезде және тағы басқа салаларда пайдаланылады. Бұл жағдайда кластерлердің негізгі қасиеттері байқалады. Біріншісі, олардың қасиеттері, соның ішінде катализ белсенділігі жеке атомдардың және макроскопиялық бөлшектердің қасиеттерінен өзгеше болады. Кластерлердегі атомдар саны өскенде катализдік белсенділік артады немесе азаяды. Екіншісі, кластерлердің өзара және төсенішпен әрекеттесу үлкен рөлін атқарады. Катализ және мұндай жүйенің электр қасиеттері үшін кластерлер мен төсеніш арасында электр зарядын қайта үлестіру маңызды екені көрсетілген. Электрондар мен кемтіктер туннельдік эффект нәтижесінде орын ауыстыру мүмкін. Егер де кластерлер арасында қашықтық немесе металдық кластер мен өткізетін төсеніш арасында қашықтық 1-2 нанометрді құрайтын болса. Үшінші, өзара әрекеттесу есебінде металдық кейбір кластерлері өздігінен ұйымдасуы мүмкін. Кластерлерді қолдану аймақтары. Нанокластерлерді қолдануларының маңызды аймақтарының бірі медицина, ең алдымен рак ісіктерінің диагностикасы. Жартылай өткізгіштер, нанокристалдарының ерекше қасиеті, белгілі жиілігі бар сәулелендіру нәтижесінде қарқынды люминесценциясы. Ісіктер қосымша қан тамырларын өсіретін, ал осы тамырлардың жүйесі өте кеуекті және тармақталған болғандықтан, нанокристалдар негізінде оларда жинақталады. Және зақымға ұшыраған учаскелердің люминесценциясы анық көрінеді. Қатерлі ісіктердің көз көрімдеуілігінің мұндай процесі пассивті деп аталады. Басқа әдіс, белсенді әдісінде антиденелер, пептидтер, белоктар немесе ДНК типті биологиялық молекулармен химиялық байланысты нанокластерлері қолданылады. Бұл жағдайда нанокластерлер ісікте жинақталады, оның орналасуын анықтайды. Әдетте Менделеев кестесіндегі 2-ші және 6-ші топтардың немесе 3-ші және 5-ші топтардың қосылыстары A2B6 және A3B5 жалпы формуламен анықталатын қолданылады. Кванттық нүктелердің пішінін меңгеруге және нанобіліктерін алуға болады. Кластерлер өлшемдерін олар өсу кезінде, мысалы, температура өзгеру немесе өсу уақыты есебінде меңгеруге болады. Магнит өрісінің қосылуы актив нанокластерлердің қатты қызуына және олармен байланысқан рак клеткаларының сау клеткаларына зиянсыз опат болуына әкеледі. Парфюмерияда мен және медицинада күміс және алтын нанобөлшектерінің қолданылуы қызығушылық тудырады. Оның себебі массивті үлгілердің осы асыл металдардың химиялық инерттігін болуы және тірі организмде зат алмасуында олардың қатысуының ерекшеліктері. Өсімдіктерде жоңышқа, бидай, сулы, кейбір микроскопиялық уақ саңырауқұлақтары және бактериялар сыртқы ортадан алтын немесе күміс тұздарын сорып алып, нанокластерлі түрінде жинақтайды. Алғаш көргенде, бұл нанобөлшектердің біреуіне жабысуына ұмтыла үлеспейтін сияқты. Бірақ та тірі организмде олар жеке жағдайларда болады. Әртүрлі биоматериалдарда организмнің реакциясы бөлшектер өлшемдеріне немесе массивті беттіктің бұдырмалықтығына тәуелді екендігі көрсетілді. Макроскопиялық үлгі организмде бейтарап болып көрінеді, ал микро және нано бөлшектер рак ісіктерінің пайда болуына әкеледі. Ғасырлар бойы алтын мен күміс ауруларды емдеуге және сақтандыруға қолданылды. Үндістанда 3000 жыл бұрын алтын құрамды май мен өсімдіктер экстрактардан жасалған эссенциялар пайдаланылды. Ежелгі Грекияда алтын ұнтақ мен сарымсақ қоспасымен тұмауратуды емдеді. Күміс ыдысы мен құралдары ішек ауруларының дәстүрлі қорғау ретінде қарастырылды. 20-шы ғасырда коллоидты алтын ісіп қызару процестерлі көбісіне емдеуге қолданылады. Цинк тотығының нанокластерлері
жиіліктердің кең аймағында радио жиіліктерден ультракүлгінге дейін электромагнит сәулені жұту бірегей қасиетіне ие. Оларды күн көзінен қорғайтын кремдер, көзіліктерде және елеусіз қабаттар жасауға қолдануға болады. Нанотомарлармен қапталған лотос жапырағы өздігінен тазартылатын әйнекті жасауға үлгі болуы мүмкін. Су тамшылары осындай нано бөрткендерден үлкен болады, және әйнекте жайылмай, оған жұқпай, олардың бетіне жата береді. Әйнек мөлдір болып көрінеді. Мұндай қаптаманы микроқондырғыларда үйкелісті азайту үшін қолдануы мүмкін. Мына суретте көрсетілгені нано кластерлер пішіні үлгілері. Суық галийдің тамшылары мен метан газының ағынының қатысуымен кремний беттігінде өсірілген нано құрылым. Б суретінде нақты өсімдік. Кейбір нано кластерлердің пішіні гүлдерге, ағаштарға, бүршіктерге ұқсайды. Суретке қараңыз. Бұл өлі және тірі табиғатта өздік ұйымдасу процестерінің бірлігін көрсетеді, дәлелдейді. Нано кластерлер мен материалдардың негізінде әртүрлі физикалық, химиялық және физикалық химиялық әдістер қолданылады. Мына суретте кішкентай масштабта, яғни ол нано гүлдер. Енді келесі слайдта бұл ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Келесі слайд бұл қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Макроскопиялық қатты денелер мен сұйықтардың физикалық қасиеттері көлемінен қалай тәуелді болады? Екінші сұрақ. Менделеев кестесінің үшінші координасы дегеніміз не? Үшінші сұрақ. Кластерлердің сиқырлы сандары деген не? Төртінші. Кластерлерде қандай қасиеттер байқалады? Бесіншісі. Кластерлер қайда қолданылады? Тыңдағандарыңызға рахмет.